Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Нұрбол KZ. Достар, бүгінгі видеода сіздерге хабарландыру. Достар, мен деген ертең Алмаз Уәлиев сияқты челлендж түсірейін деп жатырмын, лимон жеймін. Ертең сол видео шығады, лайктарыңызды смело осы бастан басып тастаңыздар. Ертең менде видео шығады, лайктарыңызды лайктарыңызды басыңыздар. Және де арнаға тіркелуді ұмытпайық. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер, достым, сен менің каналымда қонақ болсаң, қош келдің, төрлет. Себебі, достар, мен, достар, кеше Нұрбол KZ деген бір балаға пиар жасап кеттім. Көрген шығарсыздар деп ойлаймын. Сол балаға тіркелуіңізді сұраймын. Арнасына өзім қойып кетемін ссылкасын. Ссылкасын қоймаймын, сол Нұрбол KZ деп жазсаңдар, шығатын болады, достар. Ал сіздермен болған Нұрбол KZ. Амандықта жүздескенше! Лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпайық. Ертең біздің арнада видео шығады.